армысыздар, бармысыздар, құрметті көрермендер, сіздер қайырлы таң бағдарламасымен біргесіздер. Және де бүгін күн дүйсенбі. Дүйсенбі күнді барлығы да қиын деп жатады, бірақ ол олай емес. Барлығы да өздеріңізге байланысты. Бүгінгі күндеріңіз сәтті өтсін деген ниетпен біз бағдарламамызды бастаймыз. Құрметті көрермендер, қайырлы таң бағдарламасының келесі айдары, таңғы жаттығу айдары, олай болса, бізбен бірге жаттығу жасаңыздар. Қайырлы таң, құрметті телекөрермендер, сіздермен әдеттегідей мен Зарин. Бүгінгі жаттығуымыз аяқ ырғағына байланысты. Ал ендеше жаттығуымызды бастаймыз. Тағы да 5 рет. 1, 2, 3, 4, 5. Қолымызды артқа қарай сермейміз. 1, 2, 3, 4, 5. Тағы да 1, 2, 3, 4, 5. Жаңға қарай. Тағы да 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ал енді жаңға қарай адымдау тәсілімен жаттығуымызды жалғастырамыз. Тағы да 1, 2, 3, 4, 5. Ал енді дәл осы жаттығуды алға қарай жасаймыз. 1, 2, 3, 4, 5. Бізбен бірге болғандарыңызға көп-көп рахмет. Ал біздің келесі айдарымыз тәтті тілді бүлдіршіндерімізге арналады. Олай болса, бала тілі бал айдары. Достар. Достық деген балдар. Мен достарымды жақсы көремін. Мен достарым көп. Достық деген дос болады деген. Мен мынандай достарым бар, мен достарым ойнай. Айтали, Амир. Аязан. Аязан мен Ақбұтта. Ойнайды бірге, төлесуге болмайды олармен. Достарым ойнайды. Сосын менмен бірге ойнайды. Таласпай ойнаймыз. Ойнайды, достасады. Сосын сұртқа шығу ойнайды, күштеді. Ойнайды, ұйықтайды, танақ шеем. Құрметті көрермендер, сіздер ТДК 42 телеарнасы қайырлы таң бағдарламасымен біргесіздер. Ал біздің келесі айдарымыз пайдалы кеңес айдары. Балдың сапасын жылдам тексеру үшін оның бір тамшысын газетке тамызса жеткілікті. Егер бал тамшысының жан жағында дымқыл шеңбер пайда болса, оған қант шәрбәті немесе крахмал қосылған деген сөз. Ал жан жағы құрғақ күйінде қалса, балдың тап-таза болғаны.
сондай-ақ пиязды көзі ұсақ үккіштен өткізіп, шырынын сығып алады. Бір стақан пияз шырынына бір стақан балды араластырады. Егер бал қанталып кетсе, су буына ертіп алуға болады. Қоспаны күніне 3 рет тамақтан 1 сағат бұрын немесе 2-3 сағат кейін бір ас қасықтан қабылдаған жөн. Емдік қоспа ұмытшақтық пен атеросклерозға өте пайдалы. Сондай-ақ сөмкедегі тоңазытқыш пен банкі немесе басқа да тамақ салынған ыдыстардағы жағымсыз иісті кетіру үшін оған бір рет пайдалануға арналған шай пакетін салып қойыңыз. Бірер сағат өткенде жағымсыз иісті шай өзіне сіңіріп алады, кейін ол шай пакетін қоқысқа тастауға болады. Үйде аяқ киімнің арнаулы кремі таусылып қалса, қам жемеңіз. Аяқ киім күтіміне химиялық құрамы жағынан зиянсыз қолға арналған кремді қолдануға болады. Оны жаққан соң етігіңіздің терісі майланып, бұрынғысынан да жылтырай түседі. Химиялық заттармен ыдыс жууға қорқатындар, қышамен, яғни гатчицымен жууларына болады. Жарнамадағы кейбір химиялық қоспалар сияқты, қыша да салқын судың өзінде ыдысты тап-таза қылады. Қатты майлы ыдысқа аздап ас сотысын қосып, жууға да болады. Қышаны сумен араластырып, қоймалжың массаға айналғанда ыдыс жууға қолдана беруге болады. Біздің бұл пайдалы кеңестеріміз сіздің кәдеңізге жарар деген ойдамыз. Үйде бәріміз дәрі-дәрмекті тоңазытқышта, қараңғы жерде, сонымен қатар балалардың қолы жетпейтін жерде сақтауымыз керек. Сонымен қатар дәріханадан дәрі алар кезде дәрінің нұсқаулығын түгелмен дұрыстап оқып шығыңыз. Күз келіп күн суытқалы бәрімізде қобдишан түгел жаңартуымыз керек. Бүгінде елімізде дәрінің 7174 түрі тіркелген. Яғни бұл әлемде тіркелген барлық дәрі түрлері бізде де бар деген сөз. Ел тұрғындарын қажетті дәрімен қамтамасыз етуге жыл сайын шамамен 140 миллиард қаржы бөлінеді екен. Сондай-ақ елімізде жыл сайын 350-ге жуық дәрі тіркеліп, олардың барлығы да Қазақстанның заңнамасына енгізілген халықаралық стандартқа сай екендігіне сараптама жүргізіліп отырады. Күз келіп, ауа райы құбылып, салқын түскелі барлығымыз дерлік дәріханалардың есігін жағалап, қажетті дәрілерді іздестіре бастаймыз. Осындай әуре сарсаңға түспес үшін кез келген үйде дәрі қобдишасының болуы шарт. Ал осы дәрі қобдишасындағы дәрілерді қалай сақтаған жөн? Дәрі-дәрмектерді көбіне қобдишада сақтаймын. Егер де қараңғы жерді талап ететін дәрі-дәрмектер болса, оны міндетті түрде жарыққа шығармай, қобдишада қала береді. Ал егер де салқын жерді талап ететін дәрі-дәрмектер болса, міндетті түрде тоңазытқышта тұрады. Нұсқаулығын оқисыз ба? Міндетті түрде, өйткені әр дәрінің қасиеті болады, оның жас ерекшелігіне орай қолданылуы болады, нұсқаулық міндетті түрде оқылады. Дәрі-дәрмекті біріншіден баланың қолы жетпейтін жерде сақтау керек, себебі дегенде кішкентай балам бар. Балаға өте зиян ол, білмейді себебі қандай кезде пайдалану керек екенін. Сосын салқындық талап ететін дәрілер болса тоңазытқышта сақтаймыз, ал енді жай әншейін күннің көзіне тұрмайтын дәрілерді, иә, оларды енді жоғарыға, шкафтың үстіне деген сияқты соны қоямыз. Дәрінің нұсқаулығын оқисыз ба? Біріншіден дәріханадан алғанда сұрап аламыз, қандай ауруға, қандай неге ішілетінін. Содан кейін әрине егеуілгесін қосымша оқып, жас ерекшелігін бәрін айырып солай береміз. Үй жағдайында көбіміз дәріні ас үйдегі тоңазытқышта, терезе алдында қалдырамыз. Кейде тіпті қолайлы болсын деп төсектің маңдайшасына қоямыз. Көптеген дәрілер жоғарғы температураның тікелей күн сәулесінен ылғалдың әсерінен бұзылады. Соның салдарынан олар денсаулыққа кері әсерін тигізуі мүмкін. Негізі дәрігердің нұсқауы бойынша дәрілерді үйде арнайы дәрі қобдишасында сақтау қажет. Және дәріні сатып алғанда оның нұсқаулығын мұқият оқып алған дұрыс. Үйдің дәрі қобдишасын балалардың қолы жетпейтін жоғары жерлерге қойған жөн. Суық жерде сақтауды қажет етеді. Дәрі-дәрмектердің үлкен тобы бар. Олардың қатарында балауыздар, көптеген көз тамшылары, кремдер, майлар, кейбір ферментті дрожжелер кіреді. Үйдің дәрі қобдишасын жинақтау және сақтау үшін кейс жәшік немесе сөмке түрінде шығарылатын дайын зауыттық контейнерлер өте қолайлы болмақ. Экранға жақын отыру бізге зиян емес деп ойлаймыз. Сонымен бірге біздің кішкентай бүлдіршіндеріміз мультфильм немесе басқа да телебағдарламалар қарап отырып қалып жатады. Ал ол адам үшін өте зиян болып келеді. Сол үшін көп отырғызбай, тек қана уақытпен отырғызып қарау қажет.
Экранға жақын отыру бізге зиян емес деп ойлаймыз. Шындығында теледидардан келер қауіп қатер жеткілікті. Оны біз бағамдай бермейміз. Бір есептен бағдарламаларға қатты беріліп кетуден шығар. Сонда да адам үшін ең бастысы денсаулық. Осыны ескерген дұрыс болар. 1960 жылдардың соңына дейін шығарылған сәулелік катодты трубкалар аз мөлшерде болса да ультра күлгін сәуле шығаратын болған. Сондықтан сол кездерде көпшілік көрермендерге экраннан 2 метр алыс отыру керектігі жиі айтылатын. Нәтижесінде үлкен қатердің астында балалар қалған. Олардың көздері алыс жақын аралыққа бірден бейімделеді емес пе? Және олар үлкендерге қарағанда экраннан көз алмай күні-түні отыра алады. ақш-тың 40 жыл бұрынғы радиациядан денсаулықты қорғау туралы заңында барлық киноскоп шығармаларды қорғансында әйнек шығаруға шақырған болатын. Соның арқасында теледидар қауіпсіз болып таныла бастады. Теледидардан келер басты қауіпті аз қимылдан көретіндер бар. Солай болып шықты да. Соңғы 20 жылда балалар мен жасөспірімдер арасындағы тұйықтық індеті артып келеді. Кез келген бала 3 жас пен 6 жас аралығында 14 сағат бойы тапжылмай теледидар көретін болып шықты. Сонда олар 1 сағатқа жетер жетпес спортпен айналысады деген сөз. Таза ауада сергіп қайтуды айтпасақ та белгілі. 2004 жылы педиатр журналының зерттеу қорытындысы бойынша теледидар алдында отырып мезгіліне 3-4 сағат жұмсайтын баланың назар аудармау ауруына ұшырау белгісі 30% артатын көрінеді. Ал 2005 жылы күнделікті ақпарат тарды сараптайтын Nelson компаниясы мынадай шешімге келген. Америкада теледидары күні-түні қосылып тұратын үйлер бар дейді. Бұл көрсеткіш 10 жыл бұрынғыдан 12.5% артық болып шыққан. Бұл дегеніміз қазіргі әрбір американдық 70 жасқа келгенде өзінің 8 жылын теледидар алдында өткізеді дегенмен бірдей. Теледидарды тастай салу мүмкін емес. Дұрысы теледидарды қай бөлмеге қою керектігін білсеңіз болғаны. Таңмен таласа оянған көрермендерімізге біздер қайырлы таң деп бағдарламамызды одан әрмен жалғастырамыз. Қазақтың тоқу, тігу, өрнектеу өнері жайлы не білеміз? Бұл сұраққа екінің бірі дұрыс жауап бере алмайтыны анық. Өйткені ата-бабамыздан мирас болып келе жатқан ұлттық қолөнердің бұл түрі заман көшіне ілесе алмай кенже қалғаны жасырын емес. Алайда қоғамда халқымыздың төл мәдениетіне қалдай қиянат тигізбей, ынта-шынтасымен өнерін өркендетіп жүрген нәзік жандыларымызда жоқ емес. Сондай жанның бірі Райгүл есімді бойжеткен. Профессию выбрала осознанно, мне она очень нравится. Менің мамандығым интерьер дизайн. Өзім жастайымнан ерекшелікті сүйемін. Талғамым жоғары, талабым мол. Қазіргі таңда қыз жасауына қажетті көрпелер, матадан тігілген сандық, мойынға тағылатын тұмарлар, терезе жабындарды тігемін. Шағын ательем бар. Өз ісімді аса сүйіспеншілікпен атқарамын. Интерьер дизайнмен айналысқандықтан көптеген қазақ шаңырағының ұлттық үлгіде жабдықталуына үлесімді қосып жүрмін. Аллаға шүкір, жыл өткен сайын сұраныс та артып келеді. Қазіргі заманда қыздың жасауына үлкен мән беріледі. Заман өзгергенімен де салт-дәстүріміз сол күйінде сақталып келеді. Ұзатылар қыздың ең басты көрсеткіші ол жасауы. Сондықтан есі бар қыз әрқашан өз жасауын өзі жинақтауы керек. Себебі жасау біріншіден қыздың көрсеткіші, екіншіден көп шығынды талап ететін басты мәселе. Қазақта айтады, 6 жастан жинасаң артылады, 7 жастан жинасаң жетеді деп. Сонда мен ұзатылғанша қайда деп жүре бермей, өздеріңіздің жасауларыңызды өздеріңіз жинай бастаңыз. Бір жағы атанаға жеңіл, бір жағы өзің ұнайтын заттарды таңдап алуға мүмкіндігің болады. Бұл қыздардың құлағына алтын сырға. Бүгінде қыздардың қамын ойлап, қоғамға титтей болса да пайдасын тигізіп, қолөнерін көпшілікке насихаттап жүрген Нұрайгүл өз ісінің шебері. Ол ұлттық нақышта ойып, бұйымдарды сәндеуде алдына жан салмайды. Ендеше Райгүлге алда тек сәттіліктер тілеп, талабыңа нұр жаусын, бес саусағынан өнер тамған қазақтың шебері бол деп тілек білдіреміз. Сіз көшеде жүргенде көше мәдениетін сақтайсыз ба? Ал бұл сұраққа біздің мамандар не деп жауап береді екен, келесі бейнематериалда. Жүре берсең, көре бересің деген сөзді көшеге шыққанда айтсақ та болатындай. Қанша адам болса, соншама ояуан болатындай далада да неше түрлі адамды көреміз. Көшедегі жастар да, қариялар да білу керек, этикет нормаларын еске түсіріп қояйық. Этикет заңдылықтарын үйде ғана емес, көшеде де сақтауымыз керек. Заманауи адамның ең бір маңызды қасиеті айналадағы адамдарды құрметтеу болып табылады. Үйден түзге шығар алдында айнаға қарап, өзіңді ретке келтіріп алу керек. Тіпті қоқыс тастауға шыққанда да кірлеген киіммен, ұйпа-тыйпас шыққан шашпен шығуға болмайтынын ескер. Бұдан басқа үстіңнен жайсыз иіс шықпауын қадағалаған жөн. Көше бойымен жүргенде оң жақта болуға тырыс. Қарсы келе жатқан адамдардың да оң жағынан өткенің дұрыс. Егер жолыңа әлдегім шығып алса,
беріп, қасына жақындауға болмайды. Жай ғана өтіп кетуге рұқсат тұра. Ал жол тарлау болса, қарсы келе жатқан адамның өтіп кетуі үшін жол бергенің жөн. Ал достарыңмен бірге әңгімелесіп тұрғанда, адамдар өтетін жолды жаппай шеткері шығу керек. Тиісінше қол сөмке немесе басқа заттарды оң қолға ұста. Себебі қарсы келе жатқан адам сол жағымен өтеді. Ал қол шатырды тек жоғары көтеріп ұстау керек. Егер аласа ұстасаң, өзгелерге тиіп кетеді. Тамшылар да өзгеге тимегенін қадағала. Адамдармен барынша жылы қабақпен сөйлесіп, ал балалы әйелдерге, ақсақалдарға, әжелерге, мүгедек жандарға көмектесуден бас тартпа. Оларға жолдан өтуге, ауыр жүк көтерісуге, көлікке отырғызуға көмектес. Кем-кетіктер мен жағдайы нашар адамдарға тесіле қарауға болмайды. Жолда таныс адамды көріп қалып, онымен жол үстінде әңгімелесіп тұрма. Қаншалықты жақының болса да кетіп бара жатқан адамның уақытын алма. Егер досыңмен кетіп бара жатып, өзге бір досты кездестірсең, екеуін таныстырып барып, әңгіме жалғауға болады. Жол сұрап ақпарат алу үшін барынша құрметпен сөйлесуге тырыс. Ал егер сенен біреулер көмек сұраса, мүмкін болғанша көмектесуге аянба. Ал егер сұраған көше жайлы сенімсіз болса, кешіріңіз, мен білмейді екенмін дегеннің орны болмақ. Көшеде біреу сізге бағыттап бір нәрсе айтып жатса, елемей өтіп кетуге болмайды. Мән-жайды біліп, жауап беру керек. Көшеде қатты сөйлеп, күліп немесе қоқыс лақтыруға тыйым салынады. Ысқырып, спирттік ішімдік ішсең, тәртіп сақшылары жауапкершілікке тартады. Қоқысты тек арнайы қоқыс тастайтын жерге апар. Егер қоқыс тастайтын жер жақын болмаса, қоқысты қағазға орап, сөмкеге салу керек. Түймедақ шайының пайдасы өте зор. Атам қазақ өздерін дәрі-дәрмектен көрі осындай шөп шайларымен емдеген екен. Олардың барлық ауруға пайдасы бар. Тіс ауырғанда, іш ауырғанда пайдаға асатын түймедақ өзінің антисептикалық қасиетімен ерекше. Оны асқазан ішек аурулары диарея кезінде қабылдау керек дейді мамандар. Түймедақ халықтық және ресми медицинада таптырмас емдомның бірі. Құрамында түймедақ қосылған дәрі-дәрмектер қабылдауға қарсы күреседі. Оның тұнбасын да ішкен дұрыс. Өйткені ол ас қорыту процесін жақсартады. Өтті айдайды. Түймедақтың құрамындағы эфир майлары тыныс алуды тереңдетіп, жүрек соғысын тездетеді. Сондай ақ мидың көк тамырларын ұлғайтады. Ал тісіңіз ауырса, осы шөптің тұнбасы мен ауызды күніне бірнеше рет шаюға жет. Ангина кезінде де тамақты шаюға болады. Жатар алдында түймедаққа сүт және бал қосып ішсеңіз, ұйқыңыз тыныш болады. Оның тұнбасына мақта батырып, түрлі жараларға басуға болады. Халықтық медицинада түймедақ бас сақинасы ұстамасы кезінде кеңінен қолданылатын. Көздің ісігі мен қабақтың қабынуына да түймедақтың тұнбасымен емдеген жөн. Тіпті суықта үсіп, ыстықта күйіп қалған жараларда аталмыш шөптің көмегімен емдеуге болады. Қысқасы, түймедақ шипасы мол, әмбебап шөп. Бірақ әр нәрсені де өз ретімен және белгіленген мөлшерде пайдалану керек екенін естен шығармаңыз. Құрметті көрермендер, бүгінге берілген аз уақыт өз мәресіне жетті. Дүйсенбі күндеріңіз сәтті өтсін деген ниетпен мен сіздермен қоштасамын. Көріскенше еліміз аман, жұртымыз тыныш болғай.
бар өмір. Өмір сағындырған, сағын жылдар. Айтшы, кім жоқ, кім бар? Bye.